Сәлеметсіздер ме оқушылар? Сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы халық географиясы. Сабағымыздың мақсаты дүние жүзіндегі халық тығыздығының жоғары және төменгі аймақтарын анықтап, себептерін түсіндіру. Адам қай кезде де өмір сүруге қолайлы жер іздеген. Ауыл шаруашылығына қолайлы, көлік жолдарына жақын, ауа райы жақсы жерлерге қоныстануға тырысты. Бүгінгі күні дәл осындай жерлерде 7 миллиардтан астам адам өмір сүріп жатыр. 7 миллиардыншы адам 2011 жылы 31 қазанда туды. Өмір сүруге қолайлы жерлерде алғашқы қоныстар пайда болып, уақыт өте келе үлкенді-кішілі елді мекендердің кейбірі қалаларға айналды. Қолайлы жерлер құрлықтың 30%-ға жуық ауданын алып жатқан жазықтар болатын. Осының бәрі халықтың әркелкі орналасуына алып келді. Халықтың орналасуына әсер ететін факторларға табиғи, тарихи, әлеуметтік-экономикалық, демографиялық жағдайлар жатады. Қоныстануға әсер ететін негізгі табиғи факторлар климат, табиғат ресурстары, жергілікті жердің бедері. Тіршілік етуге және ауыл шаруашылығымен айналысуға қолайлы жерлер қоңыржай, субтропиктік және тропиктік белдеулердің теңіз жағалаулары мен жазықтар. Халықтың орналасуына тарихи үдерістер де әсер етеді. Алғашқы адамдардың қоныстары Африка, Азия және Батыс Еуропада шоғырланды. Біртіндеп көрші аумақтарда игеріле бастады. Әлеуметтік экономикалық факторларға өнеркәсіп және ауыл шаруашылық өндірісі, көлік қатынасы, жаңа кен орындарының игерілуі және осыған байланысты халықтың сол жерлерге көптеп шоғырлануы, кірістің көлемі, жұмыспен қамтамасыз етілу деңгейі жатады. Демографиялық жағдай бұл белгілі бір аумақтағы адамдардың өсу қарқыны, белгілі бір кезең мен зардаптардың нәтижелерінен туындайтын демографиялық үдерістердің сипаты, яғни туу, өлім, миграция, неке және ажырасу сияқтылар. Халықтардың санын, құрамын, олардың өзгерісін және себеп салдарын, аумаққа таралып орналасуын, экономикалық әлеуметтік, табиғат жағдайына тәуелділігін және халықтың көбеюінің заңдылықтарын зерттейтін ғылымды демография дейді. Жер бетінде халықтар біркелкі орналаспаған. Назарымызды мына бейнематериалға аударайық. Шарда халықтың 85%, ал батыс жартышарда 15% тұрады. Сонымен қатар солтүстік жартышар үлесіне жер тұрғындарының 90%, ал оңтүстік жартышар үлесіне халықтың 10% ғана келеді. Сызба нұсқада көрсетілгендей, жалпы алғанда халық жеке аймақтар бойынша да біркелкі таралмаған. Құрлықтың 30%-ға жуығын алып жатқан Азияда бүкіл халықтың 61% тұрады. Ал үлесі 6% Австралия мен мұхит аралдарында дүниежүзі халқының 0,5% ғана тұрады. Дүниежүзі бойынша орташа есеппен халықтың тығыздығы 1 км квадрат жерге 49 адамнан келеді. Европада бұл көрсеткіш 32 адам, Азияда 127 адам, Африкада 32 адам, ал Австралия мен мұхит аралдарында 4 адамға тең. Халық тығыз орналасқан, яғни 1 км квадрат жерге 100 адамнан артық аудандар қатарына Батыс Европа жатады. Үндіган койпаты, Оңтүстік Үндістан, Шығыс Қытай, Жапон аралдары, Ява аралдары, Ніл аңғары мен Нигер өзенінің төменгі ағысы, ақш-тың солтүстік шығысы, Бразилия мен Аргентинаның Атлант мұхит жағалауы жатады. Ал Сахара, Орталық Азия, Аравия, Австралия шөлдері, климат жағдайлар қатал, Канада мен Ресейдің, Европаның солтүстігі, қалың орманды, батпақты Амазонияда халық өте сирек тұрады. Жер шарындағы халықтың біркелкі орналаспауы әлемнің түрлі бөліктермен қатар жекеленген елдерге де тән құбылыс. Халық тығыз шоғырланған елдер қатарына жоғары дамыған елдер Бельгия, Ұлыбритания, Германия, Жапониямен қатар дамушы елдер Бангладеш пен Индонезия жатады. Дүниежүзі бойынша ергежейлі елдерді санамағанда халық тығыздығы ең жоғары ел Бангладеш. Мұнда 2007 жылғы орташа есеппен 1 км квадрат жерге 1054 адамнан келді. Корея Республикасында бұл көрсеткіш 490, ал Нидерландыда 393 адамды құрайды.
Халық сирек орналасқан елдер жоғары дамыған Канада, Австралия, Ресей және экономикасы артта қалған Моңғолия мен Суринамда атауға болады. Жақсы оқушылар, бүгінгі алған біліміміз бойынша тапсырма орындайық. Елдердің халық тығыздығын формула бойынша есептеп шығар. Жақсы оқушылар, бүгінгі сабағымызға ең әдісі арқылы кері байланыс жасайық. Бүгінгі сабақта ең қызық болған тұсы қай жер? Ең қиын болған тұсы? Ең есте қалған тұсы? Бүгінгі сабақтағы алған білімді өмірде қалай қолданар едің? Үйге тапсырма жазып ала қойыңыздар. Топ 10 халық тығыздығы ең жоғары және ең төмен елдерді анықтап, картаға түсіресіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.